Бүгінгі видеодан көретіндеріңіз. Дума қандай комнатаға тап болды? Ё-моё, Найр, не болып жатыр? Мен қырғаяқпен дос бола аламын ба екен? Ё-моё! Ох, блин! Ах! Голубой құбыжықтан құтыла аламын ба екен? Дума, бергеші. Күтіп бір енді, жындымай. Осының бәрін бүгінгі видеодан көр. Дума. Қалайсыңдар, достар? Бүгін біз Spooky's Jumpscare Mansion деген ойынды жалғастыратын боламыз. Кеттік. Так, достар, біз қазір 100-ші недеміз? Аты қандай еді мынаның? 100-ші комнатадамыз қазір. Қазір енді төменге түсіп алайық. Болды, сохранить етіп алайық, ал кеттік ал. Так, бүгін 200-ші комнатаға дейін жетеміз деп ойлаймын. Мыналар немене? 200-ші комнатаға жетеміз деп ойлап отырмын. Егер енді точно емес енді, бірақ тоқтаңдар. Былай қарай барамыз. Так, что-то өзгеріп кеткен сияқты бірдеңелер, бәрі. Кішкене өзгерген сияқты мен немде. Ой, мен немде деппін ғой мына жерде. Так, қалай барамыз өзі? Стамина бітіп қалды. Так, о, міне. Так, ары қарай кеттік. 206-шы, а, ой, 106-шы комната уже. Уже армандап жатырмын мен уже сразу. Так, жетіп қалдық. Қазір монстрлар шығып кетпейтін шығар деймін. А, мынау ана комната ғой да, ана бір. Иә, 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 мына бір. Картинкалар шығатын комната бұл. Так, мына жаққа бұрылып кете берейік сразу. Тез комнаталарды өтіп тастау керек бізге. Так, записка жоқ, записка жоқ. Так, ары қарай жалғастырамыз. Ой, ё-моё. Наер не дейді? О, не дейді? Қалай сонда не дейді? Не дейді? Егер сенің артыңа оформление керек болса, оның ішіне превью, аватарка, шапка керек болса, онда еш ойламастан да бір группаға тіркел. Превью, аватарка, шапкалардың бағасы өте төмен. Ал сапасына келетін болсақ, бұл жерден заказ алатын болсаң, ешқашан өкінбейсің. Сілтемесі описаниеда, то есть ссылка. Дума одобряет. Ал енді ойын жалғастырайық. Ой, бұл жерде, короче, мен заметкаларды жалғастыра берейін дейді. Заметкаларды жалғастыра берейін. Ё-моё, Найр, не болып жатыр? What the fuck? Заметкаларды жалғастыра берейін, чтоб. Ё-моё. Заперто дейді. Ана ойындардағы главный герой тура мен сияқты, сол сияқты істейтін болады дей ма, бірдеңе дейді, короче. Короче, достар, бұл жерде бірдеңе тауып алған болып тұр бір жігіт, что за одна записка бар дей ма. И бұл запись қалай келді, солай сразу жоқ болып кетеді дейді. И бұның вдохновлениесі де мені өзін мені тастап кетті дейді. Бұнымен не айтқысы келіп тұрғанын білмеймін, бірақ мына жердегі помехалар маған что-то мешать етіп тұр. Мынау тоқта. Мынаны жаңа оқыған сияқтымын мен. Мынаны жаңа оқыдым ғой мен, ё-моё. А чё? Мына есікке кіріп көрейік. Мынаны жаңа. Мынаны да жаңа оқыдым ғой мен, ё-моё. Мына жер қайталанып жатыр қайта-қайта. Шығып кеттік. Так, шығып кеттік қайта. Опа, ана комнатаны қараңдар. Ё-моё, мына жерге секіріп кетуге бола ма? Болмайды екен, е? Ары қарай кеттік онда, ары қарай кете берейік, құрсын бәлесін аулақ. Так. Так, біз жаңа мына жерден өттік қой да, астынан өттік қой бағана примерно. Ойбай, қандай комнатаға келдік біз? Мә, мына қараңдар, бір комнатаға келдік бір. Так. Адам. Так, бірдеңе. А, адам деппін ғой, то есть бірдеңе. Құбыжық мынау эмбрион ба? Эмбрион, походу, да? Мына жерде екі эмбриондар. Сосын тағы бір адам бас. Мына жерде біреу шығып кетті, ё-моё, біреу шығып кетті мына жерден. Тағы эмбриондар. Так, ключ карта дейді. Алып алайық. Так, тоқта. Ей, а, ей. Қысқасы айтқанда, достар, бұл жерде бір субъект 5-ші, номер 5-ші, өте мазасыз болып бара жатыр дейді да. И бұл исследовательский центр сияқты бірдеңе. Короче, бұл, еще бұл жерде Спуки деген ана бір басындағы елес бар емес пе? Сол елес, короче, заправлять ететін сияқты ғой, бұл жердің бәрін крышевать етеді, типа сондай сияқты. Олар айтып, Спукиға успокоительный не керек деп, короче, успокоительныйға, короче, средстволар керек деген екен. Олар күліп, а, ой, Спуки только күліп потолокқа қарай кіріп кетті. И енді ары қарай, короче, мынау шығып кеткен болып тұр ғой примерно сол. Так, енді мына жаққа кіріп көрейік. Заперто дейді. Онда мына жаққа кеттік, кете берейік. Так, мына қараңдар, төбеде бір не тұр? Ойық. Так, тоқтаңдар. Прочитать дейді. Так, опа, не дауыс? Бұл жерде менің ойымша, бесінші субъект стеклоны сындырып, әйнекті сындырып қашып кетті дейді. А, иә, мен оның және шықырын потолоктан ақырын ғана естіп тұрмын дейді. Мен білмеймін не боларын ары қарай. Ол мүмкін тірі, мүмкін өлі дейді. Бұл менің мүмкін ең соңғы докладым болуы мүмкін дейді. Енді щелчоктары ол ненің, аты қалай еді, жаңағы бірдеңенің щелчоктары өте қатты естіле бастады дейді. Универсальный лаборант. Әмбебап лаборант. Қосын. Ойбай, ана жерде бірдеңе жүр! Ё-моё! Ох, блин! Ах! Айбай, айбай, айбай! Айбай! Ох, төбеден шықты ма ол? Ай, блин! Ё-моё! Ой, келе жатыр ғой! Блин! А, келе жатыр әне! Құрсын, қаштым, бәлесін аулақ, ё-моё! Әне, дауыстар шығып жатыр. Ой, ёлки! Музыка тоқтамайынша енді бұл да кетпейді ғой қазір бар ғой. Андай жаман комната шықпаса болды қазір алдынан, ё-моё, кірсінші сіз. Андай жаман комнаталар болады ғой, әне осындай примерно. Мынау комната бесконечный ма немене? Тоқта, а, түсіндім мен. Жоқ. Так, алдыға тағы, а, ой, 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 солға. Ой, тоқта. Жарайды. Алдыға, тағы алды, а, ой, то есть алдыға, так, солға, оңға? Жоқ. Алдыға, солға, алдыға тоже да? Жоқ. Алдыға, солға, тағы солға қой деймін. Солға, алдыға, иә? Ай, красавчик. Болды, шығып кеттік. Так, артынан тағы қуып келе жатыр ма анау? Ох, блин, мына қара. Ё-моё, мына жер ізімнен қуып жүрмей ме анау қазір тағы? Қырғаяқ қой деймін, походу, иә? Қырғаяқ па бірдеңе? Ой, ё-моё, мына жер жабық екен ғой. О, жаным толып қапты менің, уже жаным толып қапты, главный. Болды, жаным толса болды, мына жерде сүйектер тұр, болды, басқа ештеңе жоқ, иә? Онда ары қарай кет. Артына келе жатқан жоқ па ана бәле? Ойбай, мынандай комната бар екен, қараңдар. Түспейді екенбіз, достар, бұған түспейді екенбіз қайта. Кейбір ойындар болады ғой, құлап кететін. Бұл жақта құламайды екенбіз. Ой, ёлки. Зомби. Ондайын қойсайшы сен. Так, о, ары қарай кеттік. Уже 10 комната қалды примерно, 10 комната қалды қазір. Тез, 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 тез жүріп тастау керек енді осы 10 комнатаның бәрін. Әйтпесе қазір тағы бір жерде қалып қаламын мен. Мына қараңдар. Ойыншық ұстап алған ба? А, анау бала ма или? Жоқ, балаға ұқсамайды ғой, енді баланың түрі бұндай болмайтын шығар. Так, мына жақтарды қараңдар. Мынау современное искусство. Явно современное искусство ғой анау. Блин, алдыңғы маймыл жүр мына жерде. О, атаңның ғана баласы, ой. Алдыңғы құсық бар ғой, ана бір құсық бала. Сол. Ой, ё-моё, енді ол жүреді ғой артынан. Ой. Мына жердегі құса бермеші жерге, ё-моё. Адам емес екенсің, бетіңе айтайын бар ғой, құса бересің, құса бересің. Тыша самадың ба тағы лучше бар ғой. Так, болды. Ух, бүт мына жаққа кіре ала ма? Так, кіре алмайтын сияқты онда, десе төменге түсіп кетейік. Лох. Так, десе жалғастырып жіберейік. Қазір мен дайындалайын, мен дайынмын, примерно мен дайынмын, міне кеттік ал. Так, мына жаққа тез жүгіріп кіре саламын мен қазір. Оп. Осындай осындай кішкентай кішкентай комнатадан болса вообще күшті болып кетер еді. 1000 комнатаның бәрін сөйтіп өтіп тастасақ. Бірақ енді бұл бозбаланың арманы ғой. Так. Ой, стенаға келіп тақалып қалған ес. О, новый комнаталар пайда бола бастады, достар. Новый комнаталар пайда бола бастады. Ей, мен қаяққа келдім? Артқа қайтайық. Артқа қайта алмаймыз. Заперто дейді. Ё-моё. Ал не істейміз ал? Мынау мектеп қой, ё-моё, карантин енді ой, демалыс енді басталды ма десем, қайтадан келдік па мектепке. Так, бұл жақта не істейміз ал енді? Так, корейский, ай, китайский или корейский иероглифтер тұр. Достар, мен корейский, китайский ажырата алмаймын. Так. А, қыздар жүр ғой мына жерде, ё-моё. Тоқта, тоқта, тоқта. Қыздар тиіспейсіздер, может, маған. Так. Мацури деген қыз бүгін мектепке, то есть занятие, сабаққа келмеді дейді. Енді үйіне жетті деген ойдамын дейді. Үміттемін дейді. Ондай үмітте мен демін. Мынандай елестердің қасында мен де тұрғым келмейді, құрсын. Так, құрсын, кеттік те сізден ана жерден, атасы. Қалай қарай ашамыз? О, болды, есік. Ой, елки. Может, мына жақтан шығып кетерміз. Заперто, заперто. Міне, міне, мына есік. Ой, ё-моё. Нормальный есік беріңдерші. Блин, мен бағана жерге қайтып келдім ғой. What the Так. Не, мен бір жерден алып жүрмін ба мен қайтадан? А, жоқ, не, комнатаның несі ауысып жатыр екен. Чё-то бірдеңенің дауысы шыға бастады. Ойбай, ойбай, артынан қыз келе жатыр ғой, ё-моё. Мынау ақтан пайда болды. Ох, блин, кетші, бар, аты кім еді, сен ағаш па, бірдеңесің ғой сен? А! Артынан қуып келе жатыр мына қыз. Айттым ғой, бұл қыз арттан қуады деп. Ох, ё-моё, қалай ұрды мені? Блин, может, бұл неден өтетін шығар да? Ё-моё, стеналардан өте алатын шығар бұл бәле. Албасы десе. Так, қалды ғой деме? Походу қалып қалды ғой деймін артта. Ой, ё-моё, сен маған мешать ете бермей тұршы былай. Тышып беретін болдық қой мына жерде. Так, кетті ма, болды ма? Өлең кетті, мынау да кету керек қой да. Ай, бірақ кім біледі, кетпей қалуы да мүмкін ғой бұл бәленің. Ё-моё, опасно әйтпесе бар ғой бұл. Фуф, бағанағы динг-донг, динг-донг дейтін емес, ол комната емес екен, главный. Так, біз жаңа ғана өткен сияқтымыз ғой ананың үстінен, иә? Так, енді ең үстіндеміз ба? Не болып кетті өзі? Түсінбей қалдым ғой. Енді астындамыз да. Так, қалай барамыз? А, міне, дұрыс, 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 дұрыс бара жатыр екенбіз. Уже, достар, 8 ақ комната қалды енді. Болды, енді 7 комната дайындалайық бір. Бір уж шығады ау қазір примерно бар ғой. Ана басындағы бәле, а, келді ол, иә, бізге келіп қалды ғой деймін уже. Ана құсық, құсық бәле, жап-жасыл. Айтып тұрмын ғой, достар, мынау современное искусство деп. Современное искусство деген осындай ғой қазір. Блин, таракандар шыға бастады. Қайталдан нәбір таракан. Ой, ё-моё, мен ақырын жүремін қазір. Ой, сволочь, кетші бар. Ух, главное, сейфкаға жетіп алдық. Так, тоқтаңдар. Қысқасы, достар, бұл мен түсіндім записканы. Короче, бұл мына жігіт, мына запискаларды жазып жүрген жігіт, типа өзін типа кинодағы или ойындағы бір главный героймын деп ойлап жүр. Или дейді ол, мен сол жерде главный героймын, не болмаса мен бұл заметкаларды құрдан құрға қалдырып, ненің лорын, ойынның лорын созып жатқан побочный адаммын, то есть екінші орындағы, екінші рөлдегі адаммын дейді. Және дейді, мен бір ескі компьютер тауып алдым, бұл монстрлардың несін сипаттайтын дейді. Ол монстрлар және эффективность дейді ғой, эффективностін неге бағала, адамдардың өлтіргеніне қарай бағалайды екен. Достар, енді жақында осы компьютер сатып аламыз деп тауып алатын сияқтымыз. Сонымен, егер бүгінге видеом ұнаған болса, онда бүгінге видеом ұнаған болса, онда бүгінге егер де Да что ты, черт побери, такое несешь? Осымен бүгінге, достар, жетті деп ойлаймын. Егер видеом ұнаған болса, онда өздеріңіз лайктарыңызды қойып, каналға тіркеліп, колокольчикті басуды ұмытпаңыздар. Ал егер видеом ұнамаған болса, онда өздеріңіздің колокольчигіңізді баспай ақ, лайктарыңызды қойып, каналға тіркеліп кетіңіздер. Барлықтарыңызға чао!